Оңтүстік Қазақстан қазақылықтың қаймағы бұзылмаған өлке. Бұл абыздар мен әулиелердің қасиеті дарыған, Қожа Ахмет Яссауи мен Әл-Фарабидің ізі қалған, көне мәдени мұраға бай киелі жер. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Орта Азия, Тұран топырағы, ұлы жібек жолы, ұлы дала. Бұл ұғымдардың қалыптасуында біздің бабаларымыз көшпелі түркілердің үлесі зор. Ондаған ғасырлар бойы адамзат баласы осы ұғымдардың аясында күн кешті. 751 жыл Талас өзенінің маңында болған Атлах шайқасы. Бұл шешуші шайқаста түркілер арабтарға қосылып Қытай қолбасшысы Као Сенченің жасағын талқандады. Қытай әскері күйрей жеңіліп, Жетісу мен Шығыс Түркістан азат етілді. Осы жеңістің нәтижесінде ислам діні мен мәдениеті Орта Азия жерінде кең тарай бастады. Исламның қайнар бастауларынан нәр алған Әл-Фараби, Жүсіп Баласағұн, Махмұд Қашғари, Мұхаммед Қайдар Дулати сынды ұлы ойшылдар орта ғасырлық ғылым мен философияның көрнекті өкілдеріне айналды. Қожа Ахмет Яссауи, Ахмет Үйгенекей, Сүлеймен Бақырғани сынды пайғамбарлық өнегеден тәлім алған тұлғалар түркі жұртын исламның тұнып бастауларынан сусындатуға ат салысты. Қазақ жерінің оңтүстік өңірі ислам дінінің ұлы далаға енуіне айқара ашылған қақпа болды. Көне Тараз бен Түркістан өлкесі, сыр бойындағы шаһарлар ислам дінінің біздің топырағымызда гүлденуіне септігін тигізді. Қазіргі таңда да өзінің дініне ықыласты, дәстүріне берік халқымен ерекшеленген бұл өлкеден халқына жол көрсетер ұстаздар көптеп шығуда. Олар да ілімнің шырағын жаққан бабаларымыздың жолын жалғап, үйренген ілімімен құтты халқын сусындатуда. Бүгінде Алтайдан Атырауға дейінгі алып аймақтың әрбір түкпірінен азан даусын естуге болады. Тәуелсіз еліміздің күн санап бір-бірімен таласа бой көтерген мешіт медреселері халқымыздың рухани сұранысына жауап беруде. Мәдениеті, әл-ауқаты, халықаралық беделі күннен күнге арта түскен еліміз келешекке бағытталған келесі қадамын рухани жаңғырудан бастамақ. Әрбір қадамымызға Алланың нұры жауып, рухымыз асқақтай бергей. Сардарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уәсәлләмнің өмірге келген мәуліт айы баршамызға құтты болсын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا
إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين әлемнің Раббысы болған Аллахым өзіңе мадақтар, мақтаулар болсын. Хазіреті пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға, оның отбасынан сахабаларына Аллахым игілігімен сәлем болсын. Я Раббым Алла, осы кешті хайырлы қыл, осы кешке береке бер, елімізге, жерімізге берекет бер, әрбір мұсылманның отбасына берекет бер, алыстан жақыннан барша келген жамағаттардың Алла тағалам сауаптан жазу көр. Ва саллаллаху тағала али хайри қолхи Мұхаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Амин. Аллаху акбару. Ассалаумағалейкум, асыл дінін ардақтаған арда жұрт. Осындай ұлы ниеттің жолында бас қосқан, берекелі кешті нәсіп еткен жаратушы иемізге сансыз шүкірлер мен мақтаулар болсын. Әр жүректің түкпіріндегі сырлы сезімдерді оятқан, әз пайғамбарымыздың есімін ұлықтап, оған деген шексіз сағынышымызды сейілтуге арналған үммет сағыныш атты рухани танымдық кешімізге қош келдіңіздер ағайын. Сүйікті пайғамбарымыздың тұлғасын санамызда жаңғыртып, оған салауаттар мен сәлемдер жолдауға арналған кешіміздің ең алғашқы құттықтау сөз айтуға Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының оңтүстік Қазақстан облысындағы өкіл имамы Ахметжан қажы Керімбек ағамызды ортамызға шақырайық қанекей. Құрметті мұсылман қауым, пайғамбарымыз Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламның туылған айы Мәуліт айыда мінекей Аллаға шүкір кіріп келді. Біз әлбетте Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламды бір ғана осы бір уақытта ғана емес, әрдайымда есімізде бекем сақтаймыз. Әрдайымда Алла Тағалаға сансыз салауат сана дұғалар айтып, мақтаулар айтсақ, пайғамбарымыз Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламға да солай сансыз салауаттар айтып жүреміз. Мінекей бүгін арнайы осы шараны өткізудегі әлбетте бұл біздің бір дәстүрлі бір шараға айналды. Қазір Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфтиіміздің өзі бас болып, әр жыл сайын осыны атап өтіп келеді. Мінекей сол дәстүрге сай бүгін біз осы шараны өткізудеміз. Құрметті жақсылар, әлбетте үмметтің Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламға деген сағынышы ол әбәди, яғни мәңгі. Біз әрдайымда Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламның өмірін еске аламыз. Яғни осы асыл дініміз ислам дінінің негізін қалаудағы пайғамбарымыздың өткен сондай бір ауыр да қиын да уақыт сағаттарын еске аламыз. Әлбетте Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам бүкіл сол қиыншылықтарының барлығында осы сізбен біздің осылай асыл дініміз ислам дінінің әбден жақсылығына, әбден бақытына бөленуге және мәңгі Алла Тағаланың хұзурында да, яғни мәңгі дүниеде де әхлі жәннат болуымызға барын
салған болатын, құрметті жақсылар. Сондықтан да біз пайғамбарымызды ешқашан ұмытуымызға болмайды. Расулулла саллаллаху алейхи вассаламды әлбетте біз соған арнап сағынышымызды білдіру біз үмметтің міндеті, жақсылар. Яғни біз осылай түрлі шаралар өткізуменен біз сағынышымызды білдіруіміз керек. Бір ғана осындай залда ғана шара өткізумен ғана шектелмей, біз мешіттерде де осы нәрсені дәстүрді жалғастырамыз. Елді мекендерде де осы дәстүрді жалғастырамыз. Қазіргі таңда қайсы бір отбасылар өздерінің отбасында да осы пайғамбарымызға мәуліт оқу, салауат айту шараларын өткізіп жатыр. Бұның бәрі де шын мәнінде жарасады. Бұдан да артық, бұдан да әсерлі етуге болады әлбетте. Барымызды барынша пайғамбарымызға деген сағынышымызды, пайғамбарымызға деген сүйіспеншілігімізді қалай әсерлеп жеткізсек те әлбетте біз биік дәл деңгейінде ете алмаспыз әлбетте, бірақ әрекет етуіміз керек. Иншалла, әуелі Алла Тағаланың баршамызға разылығы болсын, және пайғамбарымыз Расулулла саллаллаху алейхи вассаламның баршамызға шапағаты болсын. Иншалла, құрметті жақсылар, биылғы үстіміздегі жылда елбасымыздың өзі де рухани жаңғыру деп мақалалық бағдарламасы жерланған болатын. Яғни бұл рухани жаңғыру деген нәрсеміз осы бүкіл біздің рухани дүниелеріміздің бәрін, жалпы біздің халыққа тән болған бүкіл рухани өмір, бүкіл негіздеріміздің барлығын жаңғырту. Яғни оның жаңағы сырттан қосылған, немесе жаңағы кірленген, немесе жаңағы тағы басқа деген сияқты қосалқы дүниелердің барлығын тазартып, біз шынайы өзімізге тән болған ерекшеліктеріміздің барлығында осы паш етіп, осыны бір насихаттауымыз керек. Яғни асылы біздің ұстанымыз осылай еді, біздің салт санамыз осылай еді. Оған мынандай нәрселер қосылып қалған. Яғни бұл нәрсе емес, бізге шынайысы бұл еді, негізгісі осы еді деп біз осыны бір жаңғыртуымыз керек. Яғни асыл дініміз ислам дінінің әлбетте түрлі көзқарастарменен барынша оны ластауға, оны бір теріс етіп көрсетуге әрекет етушілердің барлығының әлгі теріс әрекеттерін бәрін жоққа шығарып, оны біз асыл дініміз ислам дінінен әлбетте тазартып, шынайы асыл дініміз ислам дінінің оның үстіндегі өзіміздің ортамызға сай болған дәстүрлі ұстанымыз болған ханафи мазхабы имам Матуриди ақидасын біз барынша жаңғыртып, барынша оны елге жеткізіп түсіндіре білуіміз керек, құрметті жақсылар. Иншалла, мінекей осында қатысып отырған бауырларымыз әлбетте осылай сіздер секілді осындай рухани азық алуға қадам басып келе алмағанда өзге де бауырларымыз бар. Әлбетте мүмкін қадірін білмегендік деген шығар. Осыны түсініп түйсіне алмағандықтан шығар. Бірақ біз әлбетте олар үшін де дұға етеміз. Олар да біздің ортамызда деп санаймыз. Әлбетте олар да сіздер секілді сезіне алса, сіздер секілді түсіне алса, түйсіне алса, әлбетте біздің ортамызда болар еді. Әлбетте біз олар үшін де дұға қыламыз. Барлық осы еліміз, жұртымыз үшін дұға қыламыз. Бүгінгі мәуліт мүбарак болсын, Құдай қаласа, рухани азық алып, рухани байып қайтуларыңызға тілектеспіз. Баршаңызға мәуліт мүбарак болсын. Расулулла саллаллаху алейхи вассаламның шапағаты баршамызға нәсіп болсын. Иншалла, бүкіл еліміз осы рухани жаңғырып, осы әлемнің ең биігіндегі алдыңғы қатардағы елдердің биігінен көрінсін деп дұға етеміз. Алла разы болсын. Амин. Алла разы болсын. Ахметжан аға, шығыстың бір ғалымы теңіздің барлық суын ішіп тауысу мүмкін емес, бірақ құмарыңның қанғанынша ішуге болады депті. Расында да өмірі өнеге болған, ғұмыры қиямет қайымға дейін үмметіне ғибрат болған сүйікті пайғамбарымыздың өмір жолын бір кештің құшағында айтып тауысу әсте мүмкін емес. Бүгінгі үммет сағыныш атты рухани танымдық кешімізге әдемі әсер алып, рухани бір қуат алып қайтуларыңызға тілектеспіз. Арнайы ару қаламыз Алматыдан келіп отырған жерлесіміз Сержанәлі Әлбек бауырымыздың орындауындағы әуездәнмен бүгінгі кешімізді бастамақпыз. Қабыл алыңыздар.
hediyem Şoktan bargıp küllerimde şaratan iyimsen Hak jolun men şürüp öteyem Men keterim ona jok Sirge jok mene jok Şalgız kemil koderi Allah'ım, Allah'ım Sağın bana basurdum Dinim İslam asıldın Ümmetimin Rasuldum Ya Rahman, Ya Rahim Tuğmağanda, tuğulmağan pek Allah Ezgallah Tura jolga basa bizdi Ya Allah Muhammed, Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem ve sellem Hazreti Muhammed'e aytamız salavat Oğan ige selamın bolsun Peygamberden çekinelim bizlerge amanat Bar çürüktir imanға tolsun Men getirem onu жоқ, sergi жоқ, meni жоқ Жалғыз кемел құдірет Allah'ım, Allah'ım Sağın ғана бас ұрдым Dinim İslam asıldın Ümmetimin Rasuldum Ya Rahman, Ya Rahim Tuğmağanda, tuğulmağan pek Allah Ezgallah Tura jolga basta bizdi Ya Allah Muhammed, Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem ve sellem Muhammed, Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem ve sellem Muhammed, Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem ve sellem الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين Келесі әніміз пайғамбар тілінде, Мұхаммед тілінде, Құран тілінде, араб тілінде Құран хақ деген ән бәрі, соны орындап берейін. Қабыл алыңыздар, мереке құтты болсын тағы да. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين أبدا لا يعلوه كتاب أبدا لا يمحوه سراب أبدا لا يعلوه كتاب أبدا لا يمحوه سراب أنزله رب الوهاب
رب تواب الرحمن أنزله رب وهاب رب تواب الرحمن غرد يا شبل الإيمان غرد يا شبل الإيمان غرد واستع بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان قتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر قتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران غرد يا شبل الإيمان غرد يا شبل الإيمان غرد واستع بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان المصحف فجر عصرا تعشق روحك هذا الذكرى اتل المصحف فجر عصرا تعشق روحك هذا الذكرى تلقى الخير وتلقى الأجر وتحرر فيه الإنسان تلقى الخير وتلقى الأجر وتحرر فيه الإنسان غرد يا شبل الإيمان غرد يا شبل الإيمان غرد واستع بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين Allah'a sansız şükür. Mine, Mevlüt ayına da aman esen jettik. Ата, мына сіз берген пайғамбарымыз туралы кітапты жалғастырып оқып жатырмын. Ой, бәрекелді. Біраз жерге келіп қалыпсың ғой өзің. Кәне? Қай жеріне жеттің? Пайғамбарымыз Меккеден шығып, Мәдинаға жол тартты. Қасында достары бар. Ой, жарайсың. Нағыз ең қызық жеріне келіпсің ғой. Ата, пайғамбарымыз Мәдинаға жетеді ме? Әрине жетет балам, жетет. Сосын не болады? Ай, балам, мына кітапты мен сенің қолыңа не үшін бердім? Осында барлығы жазылған ғой. Соны оқысаң өзіңе жақсы болады. Ата, өзім оқимын ғой. Бірақ сіз осы жерін айтып беріңізші. Сіз өте керемет айтасыз. Ай, жарайды. Бұл қызыл тіл Расул жайында толғамаса қашан толғаушы еді. Ол кезде Мәдина халқы қатты қобалжып, хақ елшісінің Мәдинаға аяқ басуын тағатсыздана күтумен болды. Пайғамбарымыздың Меккеден шыққан күнін шамалап, жетеді-ау деген күнді алғашқы таңның нұрымен қаланың шетіне шығып, оның жолын тосумен болды. Содан 3 күннен кейін Рабиул Ауал айының
сегізінші жұлдызы дүйсенбі күні түскі уақытта жол тосушыларының бірінің әне күткен адамымыз келе жатыр деген жарқын үні естілді. Сонда Мәдина халқының жүрегі жарылардай болып, Алла елшісін күтуге алдынан жүгіріп шығып, тәкбір дауыстары жаңғырып, Мәдинаның аспанын қуаныш кернеп, Мәдина жұртшылығы шаттанып сала берді. Мінекей балам, көшеге сыймаған халық оның нұрлы дидарын көру үшін шатырларға шығып, терезелерден үңілді. Сонда пайғамбарымыз Мәдинаға келген күні үлкен ұлы той болды. Жас жігіттер найзамен өнер көрсетіп, кішкентай балалар өлеңдетіп жүрді. Сонда алыстан пайғамбарымыз бен оның серіктерінің төбесі көрінгенде Мәдинаның жүрегі елжіреп, көңілі әндете жөнелді. Балам, ол жай ғана ән еместі. Ол сағыныштан туған сазда өнеді. Сол сағыныштан туған сазда әуен әлі күнге дейін әрбір мұсылманның, әрбір мүміннің жүрегінде жаңғырып тұрғанда естимісің? Міне балам, естіп тұрмысың? Сол Мәдинаны тербеген сазда әуен біздің де құлағымызға естіліп жатқан секілді.
سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم. Бүгінгі кешіміздің негізгі өзегі екі жаһан сәруары Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның өмір жолы мен тарихнамасын арқау ететін Мәуліт құтбасына беріледі. Оқитын Мұрат Тастанбеков, Мәдхан Тәжип. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطئا من الشكر الجميل مطاياه. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه. وأستمنح الله تعالى رضوانا يحث العطرة الطاهرة النبوية ويعم
الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية للسلوك السبل واضحة الجنية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ والحطاء وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية ناظما من النسب الشريف إقدا تحل المسامع بحلاه وأستعين بحول الله وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله غتر اللهم قبره الكريم بعرف شزي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه Ya Allah quvvat bergin dinimizge, rahim qıl ölümüz hem tirimizge. Paygambar sıyarından söz qozgayık, ya Jabbar medet bergin tilimizge. Bereke bergenine bayan berdip, atına maqtav aytın adil haqtın. Salavat salim joldap, ıkhlas ben iyesin avuz qaldım şariqattın. Allah'dan razı bol dep tilek qıldım, sol zattın izin ergin sahabattın. Hidayat jolumuzda yuğunga bastap, xor gilman işinde qılbau şarbaktın. Azgındık jangsaq joldu aulaq etip, nasibin cennetten qıl bizbi baktın. Paygambar tuğan günde mevlid deydi, iyesi tuğan günü haqiqattın. Özümüz pendelikpен qıynalmasak, sonşalık qatal emes şariqattın. Mahşarda şafaqatın alı üçün mevlidin okumak biz Muhammed'in. Sünnetip tuğdurdunu kesip gündük, maylatıp gaziz tenin jumbaq sırgıp. Көздері сүрмеленген құдіретімен сиярлар хабарлайды мұны жырғып. Әкеден тумай жатып жетім қалдай, Алланың көрсеткені бізге сынғып. Жетімнің маңдайынан сипағанға Құдайым жеткізеді бірін мыңғып. Бұрындары арабтарда кездеспеген, атады Мұхаммед деп атын тыңғып. Мақтаулы мағынасайы байқағанға шығармақ Құдай өзі бәрін шынғып. Баланы ауылды жер бағушыдай, бұл әдет қандарына кеткен сүңгіп. Біреуге бала бірге тамақ керек, бармен жоқ өлшегенге заң ұсымдық. Әйелдер еміз етін қарамайды, жетім болса береді деп несін пұлғып. Халима кедей байғос есегімен керуенге зорға десіп келген жылжып. Қараса өз баласы жетіп жатыр, қутамақ сүйреп келген басын құлғып. Құндақта еміз өлі баласы бар, асыз деп заржылайды басын шұлғып. Қосымша тағы доған бала алмақшы, тарлықта болады екен мұндай шындық. Қиналып үшінші күн әзір тауып, алдақыры пайғамбарды ықыласын қып. Білініп алғаннан ақ кереметі, кенелді бейшаралар етпей ұрлық. Омырауы екеуінен артып жатыр, есегі жұрттан озып қарғып ырғып. Сауған мен жалғыз сиыр құт болмаушы ед, қатымды өрісте жоқ шөбі қырбық. Пайғамбар мұнда келіп, кірген күннен бір ғажап желіндер келіп тұрлық.
Балаға сақ бол десті бір сыры бар, әйтеуір бұл келгелі болды тірлік. Құдайым несібесін тарықтырмай, балаға мәрхәмәтін салып тұрнық. 4 жаста әлсін аспан қарап, болама соншалық ес сыр танырлық. Ақ киген екеу келіп, осы десіп, ішін жарып іс болдау жан шошырлық. Қорыққаннан анасына әкет деді, балаңның кереметін көріп білдік. Бабасы 116 айы жасын деді, кепілдігін өз алды қып шүкірлік. Салауат сәлеміңді айт Мұхаммедке, сол үшін көпті жиып мәуліт қылдық. اطر اللهم قبره الكريم بعرف شزي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Үңгірден жатыр еді шығып бір күн қыздырып меңдет тау ұйқы шіркін. Алқымнан ала түсіп буындырып, бір нәрсе сол арада бұзды шырқын. Өкпеден мықтап сығып әл бермейді, босатты аз уақыттан соң біртін. Көрсетіп бір жазудай оқы деді, таң болып әрі қорқып бұл не бұл кім. Білмеймін деген еді қайта сығып, түсірді биқара терге бермей ырқын. Босатып тағы айтқаны иқра оқып, білмеймін деп ед қайта буды дүркін. Қайраттан қайран болмай қалды сасып, байқаса сауақ сынды іші сыртын. Тынысты әзер алып, термоншақтап, бәрібір пайдасы жоқ бұлқын жұлқын. Қырылдап ырзаласар халге барды, қош бол деп туған елім, қайран жұртым. Осы кез есін жиып, көзін ашып, оқыған үн естілді тағы бір тың. Жазулы жасыл түсті орамалмен, құс көрді алатұғын көздің құртын. Естігені есінде жат боп қалды, ұмыт боп малменен бас дүние құлқын. Мен Жәбірил деп оған дауыстады, сен Расулы Алланың болдың бұл күн. Баяндап бастан аяқ Хадишаға, куәм жоқ сен еді кім не дер жұртым. Дегесін Уарақаға алып келді, бір хабар әкелдік деп қиын бір тым. Кіседі білімі бар, көзден зағип, ойлайтын адасқан деп ара бұлтын. Бұл елдің пайғамбары бопсың деді, уашыркін менен өттау дүние сылқым. Еліңнен айдаласың, көмек керек, бозбала бағалар ма қызбен қырқын. Сағатым менің мынау сағатым шақ, жас болсам берер медім саған ырқым. Мені кім қуады деп бұл кісі таң, олайша ойламайды елі жұртын. Бұрынғы пайғамбарлар сүннет осы, елінде дін ашалмас қиын бұлтым. Еліңнен сенді солай қуыласың, көнер деп сенбе яқ қой мынау жұртың. Деді көп замай дүние салды, айтқанын көрді Расул біртін. Тұтанды едің исламның шамшыраға, салауат сәлеміңді айт жазба күн түн. اطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا مرحبا،
مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قدت يا وجه السرور مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نبي سلام عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكس وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام بكل مختو مدق өзіңе ғана тән адамзаттың асылы пайғамбар алейхиссалату уассаламға ол кісінің отбасы сахабаларына Аллахым өзіңнің игілігімен сәлемің болсын Я Раббана Карим пайғамбар алейхиссалату уассаламға оқыған салават сәлемдерімізді өз деңгейіңде қабыл еткін Алла субханаху ва тағала қияметтің күнде көркем дидарыңмен пайғамбар алейхиссалату уассаламға көрші болуды баршамызға нәсіп еткін ва саллаллаху аля хайри халқихи сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин бирахметика я архамар рахимин Аллаху акбар Сол сағыныштан туған сазда әуен әлі күнге дейін әрбір мұсылманның жүрегінде сақтаулы тұр. Адамзаттың зеңгір көгінде жарық еткен жасындай болған Расулдың өмірін өнеге етіп, оны дастандарға қосып жырлауда. Ата, Алла елшісі Мәдинаға келген соң қайда тұрған? Өзіне үй салған ба? Алла елшісі
Мәдинаға келгеннен кейін өзінің сахабаларымен мешіт тұрғызып, соның жанында қосылып соғылған бір бөлмелі үйде тұрған. Ал оған дейін бір аңсар сахабаның үйінде тұрды. Да, ол сахаба кім? Ол сахаба басқалар секілді Алла елшісін зарыға асығып күткен Әбу Айуб Халид ибн Заид еді. Оны кейінгі жұрт Айуб әл-Ансари дейді. Алла елшісінің бұл жерге кеп қоныстануының өзі бір қызық оқиға болған балам. Қандай болған? Алла елшісі Мәдинаға келгеннен кейін Мәдина жұртшылығымен аман саулық сұрасып болғаннан соң Мәдина халқы оны түсіретін жерді анықтауға кірісті. Сонда әр қайсысы өз үйінде қонақ қылғысы келіп бір келісімге келе алмады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның даналығы сондай, оның мейірімділігі сондай, көңілдеріне қаяу түсірмейін деп мынау түйенің тізгінін босатыңдар. Осы түйе қайда барып шөксе мен сонда барып түсем деп өзінің қоныстануын тәуекел етіп толық Алланың үкіміне тапсырған. Мінекей балам. Сонда қасиетті Қасуа маң-маң басып талай үмітті сахабалардың үйін артта қалдырып жаңағы Айуб әл-Ансаридің шаңырағының жанына келіп шөгеді. Міне балам, ол түйенің бұл жерді таңдауының өзі тегін еместі. Неге ата? Себебі бұл жерде мыңдаған жылдар бұрын тарихи, хикметті оқиғалар орын алған балам. Қандай оқиға ата? Айтып беріңізші. Ол кезде қала Ясриб деп аталған. Сонда қалай? Әттең-ай, бұл шаһарды басып алуға дәтім жетпей тұрған. Дегенмен әскер дайын болса. Уатуба Әбу Кәрім, Ясриб ғалымдары сіздің қабылдануыңызды өтініп тұр. Өздері Яхуди дінінің ғалымдары көрінеді. Қаһарымнан қорқып, әлден алдыма жығылмақшы ма? Ясриб халқын мұншалық дәрменсіз деп ойламап ем. Жермен жексен болғалы тұрған халықтың не айтары бар екен? Келтіріңдер. Ва Йеменнің тубасы Абу Кәрім Асядул Хмияр. Саған осынау бейкүнә шаһар Ясрибтің атынан сәлем бердік. Сенің даңқты патша, дарынды қолбасшы екеніңді Ясриб халқы да мойындайды. Сенің мына жер бетін басқан әскеріңнің алдында ешбір қамал асқақтай алмас. Бірақ бір ақиқатты білуің тиіс. Қалайда өз дегенімді жасаймын дейтін болсаң, біліп қой, көптеген қиындықтарға ұшырап, дегеніңе қол жеткізе алмайсың. Ей, сен! Не деп тұрғаныңды білемесің? Басың жерге домаламай тұрғанда жалбарынып кешірім сұра. Біз күллі ғаламды жаратқан, Ибрахимді, Мұсаны пайғамбар етіп жіберген. Алладан басқа ешкімге жалбарынбаймыз. Ей, сен! Білгірлер. Тағы не демексіңдер? Ей, Әбу Кәрім, саған ақиқатты айту үшін бізге қызыл тілмен, батыл жүректі нәсіп еткен Алланың атымен ант етем. Тез райыңнан қайтып тәубе ет. Ясрибке дұшпандық ниетпен бірде-бір әскеріңді қадам басқызып кіргізе көрме. Өйткені бұл шаһар ақыр заманда Құрайш арасынан шығатын
Меккеден шығатын нәбидің хижрет жасайтын жері. Бұл шаһар оның үйі. Және де адамзат тарихына әсер етер, өз шешімдерін қабылдайтын жер болмақ. Я Әбу Кәріп, райыңнан қайт. Айтқанымызға құлақ ас. Біздің кітабымыз Тәуратта оның есімі Ахмад екені жазылған. Пайғамбар рухының жайлы мекені болатын Ясриптің шырқын бұза көрме. Мен сендердің сөздеріңе не себепті сенуім керек? Сенуге тиіссің. Әлбетте сенуге тиіссің. Егер шын парасатты жан болсаң, бұл айтылған ақиқаттарға сенуге тиіссің. Тез. Данышпаным келсін алдыма. Неге екенін білмеймін. Бірақ сендердің сөздерің мені бір бөтен ойға жетелеп барады. Бұрын соңды мұндай сезімді басымнан кешірмеген деймін. Әйтсе де, айтқан сөздерінің рас өтірігін анықтап көрерміз. О, данышпаным, сенің көрегендігіңе ешқашан күмәнім болмаған. Қане, мына әңгіменің ақ қарасын ашып бер. Даңқты Туба, сыйынатын нәрселерімнің бәрімен ант етейін. Дәл қазір маған хабар әкелетін жолдардың бәрі жабылып қалғандай. Жұлдыздар сөніп қалғандай. Бұл қаланың алдағы тағдырына қатысты еш нәрсе айта алмаймын. Бірақ өткен заман көргендерінен қалған хабарларды білем. Өзің секілді Йемен даласының ұлы билеушісі Рабия ибн Наср бір тылсым түс көреді. Сол заманның атақты көріпкелдері Садық пен Шық сол түсті жорып, адамзатқа соңғы дінді әкелуші елшінің келетіндігін айтқан. Және оның салтанаты ақыр заманның соңына дейін жалғасады деген. Менің бейшара ақылымның бар білгені осы болып тұр. Уатуба, сен ол елшінің қадірі мен қасиетін білсен ғой. Сезінсен ғой. Ол пайғамбар туралы тағы не білесіңдер? Айтыңдар. Ол пайғамбар орта бойлы, шашы қою қара, шашынан гүлдің иісі шығады. Тіпті терлесе, терінен де хош иіс шығады. Дүниедегі хош иістердің бірде-бірі оған тең келмейді. Ол пайғамбардың нұры соншалықты күшті болады. Тіпті күннің сәулесі жерге түссе де, Ахмадтың көлеңкесі жерге түспейді. Оның мейірімі күллі адамзаттың, күллі жаратылыстың соңғы үміті болмақ. Осы айтқандарының барлығы да рас болса, егер мына жер бетіне шынымен сондай жан келетін болса, мен басымды иетін, өмірімді арнайтын жан сол болмақ. Уатуба, жауынгерлер қызметіңізді күтуде. Не айтасыз? Мен мына адамзаттың ардақтысы келетін құтты шаһарды қалайша қанға боямақпын. Жылдамдатыңдар, Хымиярға ораламыз. Ал мына қаланы не істейміз? Әскер дәл қазірден қалмай кері қайтатын болсын. Ясриптік бауырлар, маған осы қайырлы хабарды жеткізгендерің үшін сендерге борыштармын.
жалғыз жаратушының естіртуші ақырғы елші Ахметтің келетінін сүйіншілеген сендердің діндеріңді қабылдамақпын. Маған және менің халқыма осынау ақиқат діндеріңді үйрету үшін менімен бірге Хмиярға баруларыңды өтінем. Бәрекелді Туба. Жаратушы иеміздің ақиқаттарын насихаттау үшін біз қандай сапар болса да дайынбыз. Ендеше аттанайық. Құдайдың құдіретінде шек жоқ қой. Бар қылатында, жоқ қылатында Рабба. Осынау Йемен халқына хақ дінімізді дәлелдеткенде жаратушы иеміздің күші деп білеміз. Біздің айтқандарымызға иланбай, оттарына табынып, жалған құдайларына жалбарынып жатқанда, бұттарының бірі қалмай өртендемес пе? Ал біздің кітаптарымызды отқа салғанда, бір парағы да жанбай шықты емес пе? Керісінше, олардың оты сөніп қалды. Аллаға сансыз шүкірліктер болсын. Құдіретті Раббымыздың қалауымен Туба Әбу Кәріп бүгінде мүлдем басқа адамға айналғандай. Оның түсіне аян келіп, қасиетті қағбамызды қымбат матадан жабу тіктіріп жапқаны неткен ғанибет десеңізші. Меккені солай аялау ендігі адамзат баласының игі дәстүріне айналмақ. Хақ елші келеді деп Туба тағатсызына күтіп, жүрегіндегі сағынышын өзіне сыйдыра алмай, тілінен жыр қылып төгуде. Уа Туба, арамызда есен сау болғаныңызға шүкірлік айтамыз. Көңіл қошыңыз қалай? Ғаламның рахым нұры Ахметті көрмейінше көңілім қалайша, қай жерден орын таппақ. Антызар болған жүрегім өзіме бағынбай, шырлай жөнелгісі кеп тұрады. Ахмет атты бір адамды білем мен. Алла оны елші қылып жіберген. Жаратылған 18 мың қаламның қайырлы соң, әр ізінен гүленген. Сол бақытқа жетсе егер өмірім, қауышуды нәсіп етсе тәңірім, Нұр Ахметке адал уәзір болмақпын, құтым санап әрбір айтқан әмірін. Ал бүгінше қылышымды қайраттым, әскерімді жорыққа әрекет сайлаттым. Хақ елшінің жүрегіне тиетін ауырлықты осы бастан жоймақпын. Құрметті ғұламаларым, мына жер бетіне сондай нұрлы жанның келетінін естіген соң, мен үшін тағымның да, талайымның да бір тиын құны қалмады. Мен Хмиярда, Ясриптен жырақта жүргенде, құтты ақырғы елші келіп қалатындай, барған ебеттен құр қалатындай сезінем өзімді. Сондықтан, бүгіннен қалмай, Ясрипке жол тартпақпын. Тым болмаса, сол шақырда сағынышыма дәрмен тауып, жанымды жайландырармын. Сөйтіп, Алланың елшісін қасиетті мекенінде күтетін болам.
иман нұры оның жүрегін даналыққа бөледі. Бірнеше жыл бұрын қарулы әскермен тасталқан ету үшін келген Мәдинаға енді міне тәжімен билігін Йеменде тастап, болашақта келетін нәби үшін арнайы үй салу ниетімен жалғыз келді. Ол Мәдинада қатардағы қарапайым адамдардың біріне айналды. Анау келе жатқан керуенге көзің жетіп тұр ма? Қалаға кірт дейсің бе? Ендеше сол керуеншілердің арасында орта бойлы, шашы қою қара, ерекше нұр жүзі адам бар ма екен? Мұқият қарашы. Соңына дейін қарашы. Оның жерге көлеңкесі түспеу керек. Көлеңкесі жерге түспеу керек. Ондай адам болмайды. Ондай адам болмайды, бар деймін саған, бар. Ол келеді. Келеді деймін саған. Ол келеді. Сенің рахым нұрың мына жер бетіне жайылатын күн қашан келеді екен, уа нәбиім? Маған сүйікті елшіңнің мейірімімен мерейленер сәтті нәсіп етермісің, уа Раббым? Нәсіп етермісің? Шын пейілмен жасалған әрбір амал осындай ықыласты болса керек. Дегенмен Әбу Гәріптің зарыға күткен күндері ұзаған үстіне ұзай берді. Соңғы нәбидің келетіні айқын. Алайда әлі талай уақыт бар еді. Күн мен түн зымырап өтіп жатты. Әбу Гәріп зарыға күткен соңғы сұлтан келмеді. Бұйырылған тағдыр жазуын өзгертпеді. Ақыры өлшеулі ғұмыр таусылып, Туббаның дүниеден өтер уақыты таяды. Тағдырдың бұйрығын хош қабыл еткен ол, сүйікті пайғамбарына өзінің сағынышын жеткізетін хат жазып қалдыруға бекінді. Әлем Раббысының Расулы және пайғамбарлар мен нәбилердің соңғысы Абдуллахтың ұлы Мұхаммедке Хымиярдың алғашқы туббасынан: Уа Мұхаммед, мен саған және барлық жаратылыстың Раббысына, Раббыңнан әкелген барлық нәрсеңнің хақ екеніне иман келтірдім. Мұның себебі осы хат арқылы саған жетіп, ертең ақырет күнінде маған шапағат жасауың және мені ұмытпауың үшін. Мынаны біл, Аллах әлі сені пайғамбар етіп жібермей тұрғанда,
саған иман келтірген алғашқылардың бірімін. Мен сенің және Ибрахимнің дінін қолдаймын. Мен сені күтетін болам. Мен сені сағынам. Сағынам. Туба жазған хат Алла елшісіне де келіп жетті. Сонда Алла елшісі: Туба жайында жаман сөз айтпаңдар. Өйткені ол мұсылман еді. Қағбаға алғаш жабу жапқан да сол Туба Әбу Кәріп деген. Хатты оқығаннан кейін Алла елшісі: Саған да сәлем, Туба аймағындағы адал бауырым деп 3 рет тіл қатқан екен. Міне балам, бұл жерде осындай хикметті оқиғалар орын алған. Исламның қайнар бастауларынан қанып ішкен бабаларымыз тағылым тамшыларын толғамалы термесімен, жүрек жұмсартқан жырлармен насихаттап отырған. Жәнібек Карменовтің термесі «Ойламаңдар, жігіттер». Орындайтын Ғабит Шырымбеков. Ойламаңдар, жігіттер, баста дәурен тұрмайды, өтіп кеткен сұм жалған, қайтып бір мойнын бұрмайды. Адам қонақ өмірге бір күні қолын бұлғайды, тірліктің түбі белгісіз, ағынды судай зырлайды. Опасыз мына дүние, тұтқа болған кімдерге, өмірдің соңы өкініш, санамен ойлап білгенге. Қадірі болмас адамның ортаңда тірі жүргенде, орны қалар ой сұрап, бір күні көрге кіргенде. Қызыл түлкі секілді уақыт сайғал алдайды, байлықты қусаң базарлап, түбінде саған сол қайғы. Еңбекпен еккен бәйтерек, күтімін тапсаң солмайды, қулықпен тапқан маларам өзіңе қайыр болмайды. Мән сапқа жетсең адал бол, қызмет ет халқыңа, әнін тыңда күйінік, басыңды үй салтына. Қарашада қари тұр, қарайлай жүр артыңа, жолдас болма жаманмен, көзің жетпей парғына. Өзіңді біреу мақтаса, желігі боған
тасыма, бетің айтар адалды жауды одан жасымай. Бәрінде кейін көрерсің, із түскенде басыңай, күн үшін жүрген құлардың біреу қалмас қасыңды. Қайырым түбі даналы, жақсылық етпе есеппен, аулақ ұста бойыңды әзәзіл жалған өсектен. Қара жер жұмсақ жамбасқа, махаббат жоқ төсектен, қорлықта өтер өмірің, қосақталып есекпен. Пенденің көз айы жалғанда, дүниеге тоймайды, моласына бірақта алтыннан белгі қоймайды. Бағыңда өскен бәйтерек, күтімін тапсаң солмайды, арманы биік асылыр, ұрпақтың қамын ойлайды. Мұңайма көңілім мұңайма, тыныш ал енді жүрегім, бір күні сенде тоқтарсың, оны да жақсы білемін. Бас имей жүрген тағдырдың, текті бір жанның бір едім, адам боп келдім өмірге, адам боп өту тілегім. Бәріңе сонай тіледім Ділмардың сөзінен, діндардың уағызынан жанна қуат алар қадірлі ағайын. Жиылған жамағатқа ілім шырағының шуағын себуге арнайы келіп отырған белгілі ұстаз Қабылбек Әліпбайұлы мырзаны ортамызға шақырайық. Ассалаумағалейкум, құрметті Мәуліт мейрамына жиылған қауым, құрметті ақсақалды аталарымыз, ақжаулықты аналарымыз, еліміз тыныш, жұртымыз аман, осындай бір тәуелсіз мемлекетімізде Мәулітті тойлап жатырмыз. Бұл Алланың берген үлкен нығметі. Әлемде қазір осы Мәулітті көп мемлекеттер тойлай алмай жатыр. Бұл әуелі Алланың арқасы, екінші тәуелсіздік, тыныштықтың арқасында біздер қарнымыз тоқ, бауырымыз бүтін, Мәулітімізді тойлап жатырмыз, қабыл болсын иншалла. Құрметті момындар, біздің сөйлеп жатқан тіліміз әлемдік тіл болмаса да, ұстанып келе жатқан дініміз, шариғатымыз әлемдік дін. Алланың алдындағы қабыл болатын дінде келе жатырмыз. Біздің тәуелсіз болғанымызға, мына Алла қаласа 26 жыл толып жатса, біздің мұсылман болып жатқанымызға 26 жыл болғаны жоқ. 13 ғасырдан астам уақыт өтті. Қазақ даласында біздер Алланы хақ деп пайғамбардың мәулітін тойлап келе жатырмыз. Алла субхана ва тағала Құран Каримде қудуатна хасана, пайғамбар сендерге өнеге дейді. Осы Расулаллах алейхиссаламның сүннетімен жүргендіктен Алла қаласа біздер мәңгі ел болуымыз, ешқандай оған күмән келтірмеуіміз керек. Құрметті жақсылар, адамзаттың ашыл тәжі пайғамбар алейхиссалам дүниеге келген ай осы Рабил Ауал айының 12-ші күні дүйсенбі күні еді дейді. Таңға жуық пайғамбар дүниеге келді. Ғұламалардың айтуынша бұл адамзаттың дүниеге келген күні еді дейді. Өйткені Расулаллах алейхиссалам дүниеге келгенге дейін әлем қараңғылық, сондай бір қиыншылық, зұлмат өмір сүріп жатқан еді. Пайғамбар алейхиссалам дүниеге келген кезде өте көп оқиғалар болды. Ол тарихына тоқталмай қояйын. Амина анасы бірден пайғамбар алейхиссаламды атасына алып барды, Абдумуталиб. Ғұламалар айтады, бала дүниеге келген кезде сол ілтипаттан біздер қателеспей бірден ақсақалдарға беру керек баланы дейді.
және сол Абдумуталиб атасы пайғамбар алейхиссаламды Кағбаға мешітке алып барды. Дүниеге келген балаларымызды мешітке алып келуіміз керек дейді ғұламалар. Өйткені дүниеге шыр етіп келген бала ең бірінші көргені мешіт болды. Және пайғамбар алейхиссаламға Мұхаммад деп есім қойған ол атасы. Кейде мына мешітте имам ретінде айтатын болсақ, жамағаттардан сұрап жатады, кішкентайлы болған едім, сол есімін кім деп қойсам екен, бір көмектесіңіз деп сұрап жатады. Біздің айтар жауабымыз біреу, атаң тірі ма, апаң тірі шығар. Атам апам тірі десе, солардың хаққысы деп біз ат қоймаймыз. Бауырлар, бұл сүннет амал. Және пайғамбар алейхиссаламды сол кезеңде мынау жұқпалы аурулар өте көп болған екен араб мемлекеттерінде. Пайғамбар алейхиссалам 6 жасқа шейін Халима анасының қолында болды. Осы жерден ғұламалар айтады, баланың ауылда өскені, баланың өміріне, ой өрісіне өте көп пайдасын тигізеді дейді. Көп ғұламалар, данышпандар баршасы ауылдан шыққан екен. Баршамыз ауылдан шықтық. Пайғамбар алейхиссалам 6 жасқа толған кезде өзінің сүйікті анасы Амина анасының қолына қайтты. Анасы пайғамбар алейхиссаламға әкесі туралы көп айтып берді. Ананың міндеті дейді ғұламалар, әкесі туралы тек қана балаға жақсы сөз айтсын дейді. Сол кезде пайғамбар алейхиссалам әкесіне деген махаббаты оянып, пайғамбар алейхиссалам жатқан бейітке зиярат етуге бұлар сапарға аттанды. Расул алейхиссалам сапардан келе жатқан кезде анасы қайтыс болды 6 жасында. Пайғамбар алейхиссалам тіпті сахабалар айтады, Расул алейхиссалам пайғамбар болып, сол анасының бейітінің жанына өткен кезде, бала секілді езіліп жылаған кезде бізде отыра қалып жылайтымыз деген риуаяттарды көреміз. Құрметті момындар, тіпті пайғамбар алейхиссалам жетім бала болды. Жетім деген сөз шариғат бойынша әкесі жоқ балалар. Анасы емес, әкесі жоқты жетім деп айтады шариғат бойынша. Бірақ қазір кейде осы кейбір естіп жатамыз, көріп жатамыз, қазір қоғамда 2 жетім бар. Біреуі шариғат бойынша Алланың тағдырымен өмірден озып кеткен әкелері жоқ балалар. Екіншісі қолдан жасалынған зінадан туылған балалар. Әкесі қарамайды, тастанды бала қылып тастап кетеді. Ол екінші жетім бала. Құрметті бауырлар, жетімді жылатпаған, жесірді ұзатпаған халықпыз біздер. Мынау жетім жайында Расул алейхиссалам айтады, кім жетімнің басын сипап қайырымдылық жасайтын болса, мен оған жәннатта осындай көрші болам деп Расул алейхиссалам 2 саусағын қосып көрсетті деген. Бір жетім бала уақытысында көшеде қол жайып, көзінде жас, өткен кеткен адамдардан қайыршы сұрап тұр дейді. Мұны көріп қалған асхана иесі бір асхананың алдында тұрып, қарап тұрса жас балаға көз түседі. Жаңа кісі жанына жетіп келіп, балам саған не керек десе, менің анашым ауырып жатыр. Емханаға барған едім, дәрігерлер маған мынандай дәрі жазып берді. Мен соған ақша жеткізе алмай жатырмын. Анама дәрі табуым керек те, бала жылап тұр дейді. Сол кезде жаңағы асхананың иесі баланы ертіп келіп, тамақтандырып, қолындағы қағазды алып, сен тамақ жеп болғанша мен дәрін алып кеп беремін саған, уайымдама деп көңілін басып, жетімге қайырымдылық қылды дейді пайғамбардың хадисін есіне алып. Сол бала сонымен кетеді. Арадан 30 жыл уақыт өтті дейді. 30 жыл уақыт өткеннен кейін жаңағы асхананың иесі миынан қан кетіп, құлап сондай емханаға болды түсті. Сол кезде оның бойжеткен қызы дәрігермен сөйлессе, оған өте көп ақша кетеді екен. Басын ашып, оған ота жаса өте үлкен ақша сұрады. Қыз айтады, әкемнен артық еш нәрсем жоқ. Сіздер ота жасай беріңіздер, емханадан емделіп шыққанға шейін міндетті түрде сіздерге ақшаны тауып беретін боламын деп уәдесін береді. Дәрігерлер бастайды өздерінің оталарын дейді. Ота бітеді, әкесі жақсып сау ақырындап емделе бастайды. Қызы әлі ақша тапқан жоқ дейді. Сөйтіп қайтадан дәрігердің алдына кіріп, мен сіздерге уәде берген едім, уәдем орнында тұр. Мен әрекет қылып жатырмын. Құдай қаласа тауып кеп беретін болам сіздерге дейді. Сонда жаңа дәрігер айтқан екен, қарындасым айналайын уайымдама, бұл отаның ақшасы осыдан 30 жыл алдын төленіп қойған деп айтты дейді. Мен болам баяғыдағы жетім балам, мен болам сол. Менің анашым уақытысында ауырып қалған кезде сенің әкең маған көмектескен еді. Енді әкеңнің ешқандай маған қарызың жоқ деп жаңағыдай сөз айтқан екен. Пайғамбар алейхиссалам соны айтты. Жетімнің басынан сипап қайырым жасасаңдар 2 дүниенің бақыты деп айтқан Расул алейхиссалам. Адамзаттың асыл тажы Пайғамбар алейхиссалам 8 жасынан толған кезде жаңағы атасы Абдумуталиб өмірден озды. Расул алейхиссалам 12 жасқа толған кезде көкесі Абу Толиб Пайғамбар алейхиссалам қолынан жетектеп жүріп Шам қаласына басқа қалаларға сауда саттықты үйрете бастады. Расул алейхиссалам 20 жасқа толған кезде
Харбе Фижар деген бар. Мынау екі тайпа кішкене сөзге келіп, қақтығыс болып, елді, жерді қорғау үшін Құрайыштарға Пайғамбар алейхиссалам көкелері қосылып, жерді қорғайды. Сол жерде Пайғамбар алейхиссалам да соған қатысқанын айтады. Расулаллах алейхиссалам 25 жасқа толған кезде сауда саттықпен айналысып, Хадижа анамыздың саудасын адал орындап бергендіктен, Хадижа анамыз араға кісілерді салып, Пайғамбар алейхиссаламға тұрмысқа шықты. Ғұламалар айтады, мынау нағыз кемелдік, мынау үйленетін жас бұл 25 жас дейді. Осында мынау жастарымызға ғұламалар айтып жатыр, 25 жастан аспастан барынша тездетіп, сол сүннетке сай үйленгендеріңіз дейді, бұл берекелді жас деп жатыр. Расулаллах алейхиссалам 30 жасқа толған кезде мына Мекке қаласының Кағбасы дуалдары жарылып, сол араб тайпалары жиналып, соны жөндеуден өткізеді. Соңында қара тасты орнына қоятын сәт келген кезде бұлар таласып қалады дейді. Кім қояды? Біздің тілмен айтқан кезде мына жақта Арғынның ақсақалдары бар, Найманның ақсақалдары бар, Қыпшақтар бар, мына жақта Шанышқылдар бар, Қоңыраттар бар деген секілді. Арабтарда осы руға бөлінеді. Әр тайпаның ақсақалдары, балалар ұсынды дейді, ешқайсы қабылданбай жатыр. Соңында бұлар қақтығысқа барып, оның арты бір қойды сойып, оның қанына қолдарын малды. Арабтардың үрдісі бойынша қолды қанға малынды деген сөз соғыс болады деген сөз. Сол кезде арасында ересекте бір ақсақал тұрып айтқан екен, біз жақсы істі бастадық, соңында аяқталсын деп дұрысталып. Мына есіктен қазір кім кіріп келсе, біз соның үкіміне разы болайық. Мына ақсақал тасты орнына қойсын десе, бәріміз тоқтайық деп, бәрінің сөзін алып алды дейді. Сол кезде есіктен 30 жастағы кім кіріп келді? Мұхаммед Амин, сенімді Мұхаммед алейхиссалам кіріп келді. Сол кезде адамдардың баршасы қуанып, Мұхаммед Амин бұл сенімді жігіт қойды, баршасы қуанды дейді. Ғұламалар айтады, адам 30-ға толған кезде халықтың арасында беделіңіз болсын дейді. Сөз айта алатындай, бір-екі ұлтты, екі адамдарды жарастыра алатындай қабілетіңіз болсын дейді. Пайғамбар алейхиссалам 30 жасында осындай адамдар соғысып кете жаздаған жағдайда Расул алейхиссалам дұрыс шешім қабылдап, әр тайпаның ақсақалдарын шақырып, Расул алейхиссалам шекпенін шешіп, тасты өз орнына қойды. Сөйтіп, әр ақсақалдарын шақырып, біреу-біреу көтергізіп, сол орнына алып барды. Расул алейхиссалам тасты орнына қоя салды. Бәрі қуанды осы шешімге. Пайғамбар алейхиссалам 35 жасқа толған кезде мына қоғамдағы болып жатқан не бір зұлыматтар жайында қатты ойланып толғана бастады Расулаллах. Өйткені ол кезеңде мына күштілер ғана, байлар ғана өмір сүретін еді, қалған адамдар бәрі олардың құлдары еді. Қыз балалар тіріде осындай өлтіріліп жерге көмілетін еді. Тіпті әкесі еш нәрседен қорықпастан күнә жасайтын еді, істеген күнәларын балаларын мойнына артып кететін еді. Сен менің балам боласың, менің күнәм саған өтті енді. Енді сен де ары қарай өзің балаңа өткізесің ба, оны жоясың ба, сенің мойныңда деп осындай көптеген зұлматтарды көрген пайғамбар Расул алейхиссалам өзі оңаша қалып көп ойланатын жағдайға жетті. Пайғамбар алейхиссалам 40-қа толған кезде пайғамбарлық Алланың осындай несі толды дейді, жауапкершілігі жүктелінді. Ғұламалар айтады, адам 40-қа толғаны не үшін десе, бірінші Алланың қалауы, екіншісі адам 40-қа толған кезде кемелдікке толған жас екен. Міне қазір қарап отырсақ, осыдан бірнеше жыл алдын көптеген жастарымыз не бір сектанттарға кіріп кетіп, өкінішке орай мұхит асып, соғысқа кеткендер бар. Оларды қарап отырсақ, 30 бен 18 жастың арасындағы балалар еді. 40-қа толған адамдар ешқандай сектантқа қосылмайды екен. 40-тан жоғары қарай ешқандай елімізде уахабис ағаларымыз жоқ. Салафит болып кеткен бауырларымыз жоқ елімізде. Өйткені 40-қа толмаған балалар осы ағымға кіріп кетті. Не үшін десе, ғұламалар айтып жатыр, 40-қа дейін адам бір беткей болады екен. Бірі бір нәрсені әдемі айтса, әдемі жеткізсе, көрсетсе, соған еріп кете береді екен. Адам 40-қа толған кезде оны парасатпен қарайтын, маманмен кеңесіп көретін, таразылайтын қасиетті бұл жас екен. Пайғамбар алейхиссалам 40-та пайғамбар келгеннен кейін бірден кімнің үйіне барды? Хадижа анамыздың үйіне барды дейді. Ғұламалар айтады. Демек, елі зайыптардың арасында осындай сенімді болу керек екен. Күйеуінің басына бір қиыншылық келген кезде ол досына кетіп қалмау керек. Ол ағайын туысына да барған жоқ пайғамбар. Кімге барды? Әйеліне барды. Өйткені әйел адам солған дейін күйеуіне қызмет көрсетіп, күйеуінің жүрегінен шыққан адам еді. Пайғамбар алейхиссаламды үстін жауып, Расул алейхиссалам ұйықталып демалып өзінен тұрғаннан кейін Хадижа анамызға бәрін айтып берді. Сол кезде әйел адамда күйеуімен сырласқан кезде оған оның минустарын айтпасын дейді.
тек қана плюстарын айтсын. Өйткені Хадижа анамыз пайғамбар алейхиссалам мақтаған сол жерде. Сіз секілді мейірімді, ағайын туыспен жақсы қарым қатынаста жүретін, осындай қайырымдылықта жүретін адамды Алла Тағала тастап қоймайды деп, пайғамбар алейхиссаламның тек қана жақсы жақтарын айтып, Хадижа анамыз пайғамбардың жүрегіне жұбаныш болды дейді. Пайғамбар алейхиссалам сол Хадижа анамыздан 6 баласы бар, 3 ұл және кешіріңіздер, 4 қыз және 2 ұлы. 6. Негізінде жалпы бәрі 6. Соның ішіндегі 5-еуі Хадижа анамыздан. Ал соңғы баласы Ибрахим, ол Мария анамыздан. Ғұламалар айтады, ұл бала болсын, қыз бала болсын, Алланың бергені біз білмейміз. Өйткені адам 1000 жасамайды, ұрпағымен 1000 жасайды дейді. Ертең қызымыздан ұрпағымыз тарайды ма? Ұл баламыздан ұрпағымыз тарай ма? Ол жағын білмейміз. Адамзаттың асыл тажы пайғамбарымыздың қазіргі күнде ұрпақтары бар. Ол қызынан тарап жатыр. Фатима анамыздың Хасайн Хусейн деген немересінен тарайды олар. Қазіргі күнге шейін Расулланың қызынан тарап кетті ұрпақтары. Сол үшін ғұламалар айтып жатыр, ұл бала болсын, қыз бала болсын, бұл кімнің бергені? Алланың бергені дейді. Пайғамбар алейхиссалам сол Хадижа анамызбен өте ғұмыр кешті, қиыншылықтарды басынан бірге өткізді. Хадижа анамызбен бірге бұлар 25 жыл бірге отауласты. 25 жыл. Пайғамбар алейхиссалам сол 50-ге толған кезде Хадижа анамыз өмірден озды. Соның алдында 3 күн алдын көкесі Абу Толиб өмірден өтті, және жары Хадижа анамыз өмірден өтті. Бауырлар, міне адамзаттың асыл тажы айта берсек, уақытымыз жетпейді оған. Бірақ ғұламалар айтып жатыр, пайғамбар алейхиссалам 63-те өмірден өтті. Соған дейін істейтінімізді, ақыретімізді сайлап дайындық жасауды Расулланың әрбір өміріндегі сәттен көруге болады деп ғұламалар ескертіп жатыр. Құрметті момындар, сөздің басында айтып кеттік, бұл күнге жеткен адамдар бар, жетпеген кісілер бар. Біздер осы күнге жеткенімізді ғанимет біліп Аллаға шүкір айтуымыз керек екен. Пайғамбар алейхиссаламға не істеуіміз керек екен? Көбірек салауат айтуымыз керек екен. Біздер бір-бірімізді тірі кезімізде сыйлап, біздер ақыреттік момын мұсылмандар осы отырған бәріміз жәннаттық адамдармыз иншалла. Өйткені иманға келген адам міндетті түрде жәннатқа кіреді деп айтқан пайғамбар алейхиссалам. Ертең жәннатта иншалла бір-бірімізді көріп, Алла Тағала айтады: "Яқулуна саламан салама". Олар бір-біріне: "Сізге Алланың сәлемі болсын. Мен сізді мәулітте көргем. Мен сізді осындай жерде көріп қалғам, сізді танимын" деп бір-біріне жәннатта олар өтіп кететін адамдар болады дейді. Алла Тағала баршамызға иншалла сол жәннатта салама деп өтуді Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын. Алла Тағала келесі жылы қасиетті Мәуліт айында аман есен жетуімізді баршамызға нәсіп етсін. Мынау Мәулітті ұйымдастырып отырған осы оңтүстік өңірінің өкіл имамдары Ахмет қажыға және мынау Бағдәулет бас имамдарымызға, басқа да асыл азаматтарымызға Алла Тағала қуат берсін, істеп жатқан істеріне Алла Тағала берекет берсін. Құрметті жамағат, сіздердің келген қадамдарыңызды Алла Тағала сауаптан жазсын. Зейін қойып тыңдамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Рахмет. Жүрек тербеген сырлы уағызға жамағат атынан алғыс білдіреміз. Назарларыңызды поэзиялық сазды композиция «Әзиз ана нұрлы бала». Бағзы заманның бір күні, Сахараның жазығы күн күлет. 3 жолаушы келет, үшеуі де мейірімнің ең нәзік үлгілері. Мәдинадан қайтар жол, шөлді дала. Әбу аға таяуман, сол бір ара. Жолаушылап келеді Әмина мен Үммәйман, және де мөрлі бала. Кім біледі, тағдырдың сыйығандай, барша әлемнің дұғасы бұйырардай. Құмадырлар тербеледі сағымдана, 3 жолшының халіне ұйығандай. Жаратқанның жиқанға кәдесі бұл, айтуға аузым лайық ба пәгесімін. Мәдинадан келеді нұрлы сәби, зиярат қып қабірін әкесінің.
Аңдаусызда келеді қол қатері, қоштасудың бұл да бір тұрпат еді. Бұйрығына тағдырдың бойы сұнған, ардақтана Әмина сырқат еді. Қоштасудың бір хикмет сыры бар ма? Қасіретін кешпеген ұғынар ма? Әминаның тек жалғыз тілегі сол, сау сәлемат сақтасын ұлын Алла. Жазмыштың жазулары кілең тосын, сырқат меңдеп барады кілеңсесін. Әминаның жүруге дәрмені жоқ, саялады бір ағаш көлеңкесін. Қоштасудың самалы үбеткенін сезгендей бала жасы шүмектеді. Анада біліп жатыр осы халді, перзентінің жүрегі дір еткені. Ана рухы әзір тұр мөлтетуге, қайғауені құмдарды тербетуде. Үммі Айман мен жас сәби еш жарасыз, аспан үнсіз, тым-тырыс жер бетіде. Үзік-үзік көзден жас бұлқынады, аша алмаған тірліктің құлпын әлі. Жанары жаутаңдаған ұлға қарап, әзіз ана бір сәтте су сұрады. Ұлы жалғыз қаларын ойлағалы, Әминаны шарпыды қайғалауы. Суы сынған ұлының қолын ұстап, алақанмен аналық аймалады. Пәк сәбидің амалы қалмағасын, ботадайын боздады аруанасын. Басын жерден көтеріп аялаумен, кішкентай құшағына алданасын. Әл бергендей ұлының шырайлыңы, тіл қатуға әзана ырайлы еді. Күндей нұрлы жүзіне ұзақ қарап, сәбиіне Әмина бұлай деді. Сүрінбей өт өмірдің жолдарынан, тыс қалмайсың Алланың қорғанынан. Сенің әкең 100 түйе құрбан қылып, құтылған жанажалдың торларынан. Жырақтанып жалғанның санатынан, көрген түсім рас болса да күмән. Сен пайғамбар боласың адамзатқа, жіберілген Алланың тарапынан. Адаларым айыры бекарасың, бұттардан да аулаққа бет аласың. Ибрахим бабаңның жолын жалғап, игіліктің жаршысы атанасы. Жаңалар да ескіге ауысады, ескіне де бұл жалған тауысады. Әлемдегі бар жанды жаратылыс бір өліммен соңында қауышады. Анаң бүгін жалғаннан аттанады, алайда атым мәңгі сақталады. Себебі әкелдім мен пәк баланы, есімін 2 жихан жатқалады. Деді де, көзін жұмды шамшырағы. Жас сәбидің жан нұры, жан шуағы. Үнсіз мүлгіп күл әлем қала берді. Сөйлеп тұр тек көздердің тамшылары. Жан мен тәні саф асыл, шуақ нұрлы. Сәбиге солай тағдыр сынақ қылды. Жалғыз ғана араптың құмдар емес, жер мен көктің арасы жылап тұрды. Сардарлыққа сәбидің сай болғанын, қалағандай тағдырда қайрылғанын, жер жаһанға қалдырып барадана, адамзаттың ақырғы пайғамбары. Бірі сәби, бір ана салуалы, белгілі ғой бір-бірін сағынары. Айманға қалдырып барадана, үмметінің сардарын, сәруарын. Хақ бұйрығын тағдырдың нәсіп білді. Жер құшағын әзана бесік қылды. Саф бұлақтан сүт емген пәк сәбиді пайғамбарлық дәуірі тосып тұрды. Уа сүйіктім Алланың қалауымен,
Жан жарамас сен ескап табамын мен. Күллі әлем жылынып жатар әне. Саған деген сағыныш алауымен. Жүрсек те дүниенің әлегімен, үміткерміз саруарым сәлеміңнен. Күллі әлем тербеліп тұр әнекей, саған деген сағыныш әуенімен. Бір даңғыл бар апарар пейіш баққа, сол жолдан бізді Раббым алыстатпа. Күл үмітке жаза көр нәбиімен, Кәусар бұлақ қасында қауышпаққа. Салауатты таң атып күн батады, өзіңсіз үммет жаны мұңға толы. 18 мың ғаламның барлығы да сені аңсап, салауатпен үн қатады. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Осылайша анасы мен сәби жасында қоштасқан нәбиіміз үмметке сардар боларлық тұлға болып жетілді. Жетімнің маңдайынан сипады, қиналғанға қол ұшын берді. Ол рахым пайғамбары болды, ол мейірім пайғамбары болды. Сол мейірім иесінің соңынан ерген құрметті жамағат, осы арамызда пайғамбарымыз туылған қасиетті Раббиул әуел айының құрметіне арналған осындай рухани кешке алғаш рет келіп, осы залда көрермен болып отқан арамызда да қаншама адамдар бар. Ордалы оңтүстігіміздің ғана емес, исі қазақ баласының мақтанышы болып жүрген Заттыбек Көпбосынұлы ағамыз да мәулітте тұңғыш рет өнер көрсетіп, жаңа әннің тұсауын кеспекші. Қарсы алайық ағайын, қол соғып қойыңыздар. Ассалаумағалейкум, ардақты жамағат. Мереке құтты болсын. Бүгін мереке негізі. Мен бірақ сіздерден мерекелік көңілге байқамадым. Бір жақсылап қол соғайық. Алдарыңызда қаншама өнер иелері бүгінгі ұлы мерекеге байланысты өздерінің өнерлерін паш етіп жатыр. Сіздердің қошемет ықыластарыңыз, сол ұлы өнерге деген құрмет, бүгінгі мерекеге деген ілтипаттарыңыз болып саналсын. Алла тағала елімізге тыныштық берсін, елбасымызға амандық берсін, ағайынның арасын ынтымағын жоғалтпасын, отбасымызда береке бірлік болсын. Ұрпағымыз саналы, білімді, парасатты, иманды ұрпақтардың қатарында болсын деп тілейміз. Бәріміздің де жаратушымыз бір Алла. Ендеше бүгінгі тақырыпқа сай мейірбан Алла деген ән орындап берейін, қабыл алғайсыздар. Алла жоқтан бар қылып бізді жараттың, құзыла жаққа мәңгілік жүзді қараттың. Тілейміз біз несібе бер деп, күнәміз болса кешіре көр деп, иманымды өзің өсіре көр деп, кеңдігі шексіз мейірбан Алла. Тағдырының сыйлап тәттісін, ұшырмашы бастан бақ құсын, сүріндірмей бізді сынақтан, күндердің жазарге сәттісін. Пенделерің тыйсын нәпсісін, періштелер жазып жақсысын, жарылқаушы жаппар жар болып, әр адамға жәннат бақ тұсын. Алла бізді сынайсын, екі жол беріп, бір
жолыңда азап бір жолдан бақыт қол беріп алдыңа біз барамыз бір күн өткенде бастан дүние шіркін таусылар қызық таусылар күлкің қорғаушым сонда мейірбан Алла тағдырымның сыйлап тәттісін ұшырмашы бастан бақ құсын сүріндірмей бізді сынақтан күндердің жазар кез сәттісін пенделерің тыйсын нәпсісін періштелер жазып жақсысын жарылқаушы жаппар жар болып әр адамға жәннат бақ тұсын тағдырымның сыйлап тәттісін ұшырмашы бастан бақ құсын сүріндірмей бізді сынақтан күндердің жазар кез сәттісін пенделерің тыйсын нәпсісін періштелер жазып жақсысын жарылқаушы жаппар жар болып әр адамға жәннат бақ тұсын Ой, бәрекелді, айналайын Заттыбек. Осындай әндеріміз көп болса егет, дінімізді насихаттайтын, осындай саналы, осындай ойы бар әндер қазағымда көп болса егет. Қандай керемет, бір жүректі тербеп. Ассалаумағалейкум ата. Ағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Шүкір, шүкір. Қалдарың жақсы ма? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай? Ұстаздарың хадис пен Құранды жүректеріңе сіңдіріп жатыр ма? Зейінімізді ашып, ілімге бойымызды оятқан Аллаға сансыз шүкірлер болсын. Медресені тәмамдап жатырмыз ата. Ой, жарайсыңдар, міне. Оқуды бітіріп, құжатымызды қолымызға алған соң, қызметімізге де кірісерміз. Ой, бәрекелді ұландарым. Міне, әні дегенше оқуды да тәмамдағалы жатыр екенсіңдер ғой. Алла жолдарыңды ашсын. Мен бір ғана нәрсе айтайын сендерге ұландарым. Мынау ертең оқуды бітіріп, бірің ұстаз, бірің имам боласыңдар. Сендердің мойындарында ауыр жүк тұр. Менің айтайын дегенім, біздің қазақтың өзіндік салт дәстүрі, әдеп ғұрпы бар. Сол салт дәстүрімізбен, әдеп ғұрпымызбен мынау дінімізді сабақтастырып, насихаттағайсыңдар ұландарым. Әрине. Оны ұстаздарың үйретіп жатқан шығар. Әрине ата. Ой, бәрекелді. Кәне, олай болса, ұққан түйгендеріңді бізге де айтыңдар. Бізде біле жүрейік. Мәселен ата, қазақта сәлем сөздің анасы деген өнегелі сөз бар ғой. Бұқар жырау бір толғауында өзекті қуа ағады, өзен судың сағасы, алыстан сәлем береді, әдепті елдің баласы деген екен. Қазақ нағыз мұсылманша мандасады. Жасы кіші үлкенге, жалғыз адам көпшілікке бірінші болып сәлем береді. Ой, бәрекелді. Халқымыз баласын атаңның барып қолын ал, әжеңмен амандас, оң қолыңды бер амандас деп жақсылыққа үйреткен. Ой, жарайсың. Бір риуаятта Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам қандай да бір екі мұсылман кездесіп, қолын беріп амандасса, күнәлары мен қателіктері кешіріледі деген екен. Сосын ата, мынау қазақ халқымыздың әдеп дәстүр салтынан нағыз мұсылмандық ұстанымының көрінісін көреміз. Солардың бірі дастарханда отыру, тамақтану әдебі. Дастарханға бисмилля деп жақындап, тамақты табақтың жақын жерінен оң қолымен жеу ата бабаларымыздан келе жатқан дәстүрлі әдеп. Асқа сол қолын салған балаға үлкен кісілер оң қолыңмен же деп үйретеді. Бұл келесі хадистен алынған тағылым болып саналады.
Ибн Омардан жеткен риуаятта Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам қайсы бірің тамақ жесең оң қолымен жесін, ішсе де оң қолымен ішсін. Шындығында шайтан сол қолмен ішіп, сол қолмен жейді деген екен. Ой, бәрекелді. Кәне, тағы кім не айтады? Халқымызда жаңа түскен келінді босағадан оң аяғымен аттатқызады. Алғаш қадам басқан балаға, жаңадан келген кісіге қадамың оң болсын деп тілек айтады. Ай, дұрыс айтасың. Жалпы халқымызда оң жақ жағымды, сол жақ теріс, жағымсыз болу есептелінген. Бұл ұғымның мұсылманшылыққа тікелей қатысы бар. Айша радиаллаху анамыздың айтуынша, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам дәрет алғанда, аяқ киімін кигенде, тіпті шашын тарағанда оң жағынан бастағанды ұнатқан екен. Ата, айта берсек, мысал көп қой. Мына қазақ халқы көрші ақысын жете таныған. Көрші ақысы тәңір ақысы деп, көрші қолаңын ерекше құрметтеп те отырған. Абу Хурайрадан, Аллаға разы болсын, жеткен бір хадисте Алла елшісі Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам былай деп ескерткен екен. Кімде кім Аллаға және ақыретке иман келтірсе, көршісімен жақын қарым қатынаста болсын дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жылқыны, яғни атты ерекше қадірлеген екен. Ерғанат ат деп қазақ халқы да осынау иен даланы жылқыға мініп, атқа мініп жайлады емес пе? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде жылқының жалына жақсылық жабысып тұрады, ол қиямет күніне дейін жүріп тұрады деген. Жылқының үш түрлі жақсылығы бар. Ат ер жігіттің абыройы, ат ер жігіттің сыйы, ат ер жігіттің ауыртпалығын көтереді деген. Ал ерекше марапатталатын ат, ол Алланың жолына шыққан ат. Ол аттың сауабы сол аттың егесіне жазылады. Және бұның ешбірі жоғалмайды деген. Хазірет Омар ибн Әл-Хаттаб өз балаларыңа садақтан оқ атуды, және де суда жүзуді, және атқа мінуді үйретіңдер деген. Ой, бәрекелді. Қазақта әрбір атқа қонған ер азаматтың қолында бір қамшы болса, мына шаңырағың төрінен де бір қамшы ілулі тұрған. Ибн Аббастан, Аллаға разы болсын, жеткен бір хадисте Алла елшісі үйлеріңдегі жандар көру үшін қамшына іліп қойыңдар. Расында олар үшін әдеп деген. Ата, ардақты сахабаларымыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан өздері үшін дұға тілеуін Аллах тағаладан сұрайды екен. Өйткені жан дүниесі кіршіксіз таза пайғамбарымыздың тілеген дұға тілектері әрдайым қабыл болатын. Алла елшісі былай дейді: мұсылман кісі бауырына жасаған дұға тілегі әрдайым қабыл болады. Оның басында белгіленген періште тұрады. Кісі бауырына жақсы дұға тілек тілегенде, белгіленген періште әмин, саған да жақсылық болсын деп тілейді екен. Ата, біз жақында оқуымызды тамамдаймыз. Соған Алладан жақсы тілек тілеп, батаңызды беріңіз. Ой, бәрекелді, ұландарым. Мынау сендердің алған білімдеріңе мен шынды айтсам, қатты қуанып тұрмын. Мынау білім нәрімен сусындатқан ұстаздарыңа Алла разы болсын. Мен де разы болып тұрмын. Рахмет. Ал олай болса, я жаратушы жаппар ем, я рахман рахим. Өзің ұлық етіп жіберген елшіңе сансыз салауаттар болғай. Оны өзіңнің рахымыңа алғайсың. Осы қайырлы кеште қол жайып отырған барша мұсылмандардың ізгі тілек ниеттерін қабыл ете көр Аллахым. Әрбір отбасының шаңырағын береке бақ бере көр Аллахым. Мынау оқып жатқан оқуларының жемісін көріп, Алла жазса үлкен маман иесі болыңдар айналайын қырақтарым. Алла жүрегімізге иман нұрын төге көрсін. Амин. Аллаху акбар. Ассалаумағалейкум, ей мұсылман бауырым. Еркін еске түсірейік Хабибімнің дәуірі.
құдіреті. Әкір шүкір зікір етші, ей Мұхаммед үмбеті. Allah, Allah, Allahu Ekber. Allah, Allah, Allahu Ekber. Allah, Allah, Allahu Ekber. Allah, Allah, Allahu Ekber. Biz ananın kursağında бұл дүниені көрдік пе? Бұл дүниеге келгеннен соң шын дүниеге іздендік пе? Ей бауырым, бірің кедей, бірің мейлі таққамен. Иланғайсың, имандайшың, байлық болғай тапқаның. Allah, Allah, Allahu Ekber. Allah, Allah, Allahu Ekber. Allah, Allah, Allahu Ekber. Allah, Allah, Allahu Ekber. Сеніп көңіл көрді көзі, бір Алланың ақбарын. Көз ашылып жұмылғанша Құран кәрім баққанын. Аңдап ашып бір сүренің сансыз саңлы қатпарын. Аятпен жаюдамын жүрегімнің дақтарын. Allah, Allah, Allahu Ekber. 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 Рухани кешімізге келген баршаларыңыздың қадамдарыңызға Алланың нұр жаусын. Көргенде көңіл босаған, болғайда туыс дос аман, босаған аяқ киімнен босамасын босаған, жүздескенше шаттықта. Қош аман халқым, қош аман.